Шығыс Қазақстан облысының табиғи байлығы Семей орманы. Семей орманын қорғауда Шығыс Қазақстан облысының Бесқарағай, Бородулиха, Жарма, Абай, Аягөз, Тарбағатай, Көкпекті аудандарында және Семей қаласының аумағында орналасқан Семей орманы мемлекеттік орман табиғи резерваты жүзеге асырады. Ондағы басты мақсат қылқан жапырақты қарағайды орманды қалпына келтіру. Бұл қыруар уақытты тынымсыз еңбекті қажет етеді. Семей орманы мемлекеттік табиғи резерватында бүгінгі таңда 7 тұқымбақ жұмыс істейді. В резервате Семей Орманы одна... Семей Орманы резерватында Ертіс өңірінің қарағайлы орманын күтіп баптау, қалпына келтіру және әрі қарай болашақ үшін сақтау біздің басты міндетіміз. 2021 жылдан бастап біздің резерватта жоспарға сәйкес Семей Орманы ағымдағы жылы көктемгі кезеңде 3600 гектар алқапқа орман дақылдарын отырғызу жоспарланған болатын. Оның 2 жыл ішінде ашық тамыр жүйесінен 18 миллионға жуық қарағай көшеттері өсірілді. Орманды қалпына келтіріп, толықтыру үшін көшеттер өсіріледі. Семей орманы мемлекеттік орман табиғи резерватының Бородулиха филиалында жалпы көлемі 2 миллион 205 мың дана отырғызылды. Жас көшеттерді баптау өте күрделі жұмыс. Жалпы саны Бородулиха филиалы үшін 1 миллион 285 мың дана көшет бөлінді. Олар Семей филиалының орман алаңдарына отырғызылады. Және Семей филиалы үшін 509 мың және Новошульба филиалы үшін 411 мың. Бұл 2020 жылы егілген көшеттер. Қазіргі уақытта қазып көшеттерді отырғызу жұмыстарына 50-ге жоқ жұмысшы. Сонымен қатар қазу үшін техникалар жұмылдырылды. Дмитриевка орман шаруашылығының тұқымбағы 50 жыл бойы жұмыс істейді. Оның ауданы 5 гектарды құрайды. Осы 5 гектар жерге қарапайым қарағай тұқымдары себіліп өсіріледі. Осы қарағай қадымғы өскінді өсіру үшін көптеген еңбектер қажет. Соның ішінде бірінші қарағай бүршігін күз айында біз күз айына қыс айына дейін жинап алып, сол бүршіктен жиналған бүршіктерді, қарағай бүршіктерін алып, арнайы кептіргіштерде, басқа филиалдарда кептіргіштер бар, қарағай бүршігін кептіреді. Сол кептіргіштерді кептіріп, тұқымдарын аламыз. Қарағай көшеттерін баптау оңай емес, зиянкестерден қорғау қажырлы еңбекті қажет етеді. Қазіргі уақытта мына бір жылдық қарағай өскіндері, бір жылдық қарағай өскіндері міне мына шарбақшалармен біз былтырғы жылы, былтыр біз шарбақшалармен біз тіреп қойғанбыз 45 градусты. Бұл шарбақшалар не үшін қажет? Бұл шарбақшалар күн сәулесінен, зиянкестерден, желден қорғайды. Қарағай өскіндерін және де өсіп жетілу үшін жақсы тамыр жүйесі, жақсы өту жету үшін тыңайтқыштармен қоректендіреміз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың 2020 жылғы ормандарды молықтыру көлемін ұлғайтуға қатысты жолдауын назарға ала отырып, Семей орманы мемлекеттік табиғи резерватында 2021 жылдан 2025 жылға дейін жыл сайын көктемнің басталуымен 25400 гектар алаңға 119 миллион дана көшет отырғызу жоспарланып отыр. Жоспарға сәйкес қызу жұмыстар жүріп жатыр. Жоспар бойынша осы жылы 4,5 мың гектар алқабында 21 миллион қарағайдың екпе ағаштың егу жоспарлануда. Қазір бұл жұмыстар резерваттың 6 филиалында басталған болатын. Бұл жұмыстарды механикалық тұруды және қолмен отырғызамыз. Семей орманы мемлекеттік табиғи резерватының Канонерка филиалының тұқымбағына қарағай тұқымдары себілді. Орманда дақылдарды отырғызу көктемгі және күзгі кезеңде ашық және жабық тамыр жүйесімен жүргізіледі. Ашық тамырды өсімдіктерді өсіретін алаңдар жоспар бойынша мында 3-6 гектар себіледі. Енді осы президентіміздің бағдарламасы бойынша 5,5 гектарға дейін осы көлемін үлкейтейік деп отырмыз. Кешендегі ғажап дүниенің бірі жылыжай. Бүршіктен жиналған тұқымдар осында егіліп, жылына 3 миллион өскін алуына мүмкіндік береді. Мұндағы суару, жылу беру, күтіп баптау жұмыстары толық автоматтандырылған. Тұрған жеріміз жылыжай. Осы жылыжайда жабық тамырлы өсімдіктер өнімдейміз. Енді осының көлемі, өсіретін көлемі 3 миллион жылына. Ерекшелігі жарты жылда сапалы өсімдік шығарды.
Orman qorşağın ortağa kajetti aumaq. Jıl sayın kütüp baptau jumıstarının qarqında jürübü uantadı. Әлемге әйгілі қарағай орманы тек біздің елімізде және Канадада бар. Сондықтан байлығымызды бағалауымызға қажет. Әр адам ормандағы қауіпсіздік ережелерін жатқа біліп және тек біліп қана қоймай, сол қатаң тәртіптерді ұстауға дағдылану керек. Қоршаған ортаға зиян келтіру, орманды өртеу заң жүзінде қаралады және болашағымызға кері әсерін тигізеді.